2021 жыл әуес қойы музыкаға деген ден қойған шығармашыл жастар үшін жемісті болды мәселен 5 жыл бұрын жарық көрген шетелдік роузес әнін өз ырғағына салып өңдеген жерлесіміз иманбек Зайкеновтың есімі күл әлемге танылды тмд кеңістігінде алғаш болып грэмми марапатын алған темір жолшы күнделікті жұмысымен бүгінде бір жола қош қошайтысқан. жұлдызы жанған жерлесіміз сұрала келесі материалда кез келген жерде иманбек есімін естісек бірден әйгілі ремиксі еске түсіп құлағымызда ойнай жөнелетіні рас хитті жер жаһан мойындады лайықты бағасын берді билборд нұсқасы бойынша жылдың үздік би композициясы атанды осылайша тізімдегі әлемдік әншілер мен топтарды тұрды. өйткені музыка саласында грэмми марапатын алу екінің біріне бұйыра бермейтін бақ And the әлеуметтік желілерде миллион емес миллиард қаралым жинай бастаған туындыға нұсқасының авторы да дән риза болды өйткені оның да иманбек арқылы өз тыңдарманы көбейді Роузыз әнін 2016-шылы америкалық әртіс сейнт джон жазған оның дебют альбомындағы композицияны иманбек зейкенов үш жылдан кейін санаулы минуттар ішінде өңдей салған бірақ көптеген елде үздік әндердің қатарынан көріне бастағанда ремикс ресми мәртебеге ие болды это удача просто вовремя оказаться в нужном месте в нужный час әңгімеге арқау болудың өзі жетістік дегенді түсінген иманбек шығармашылығын еш тоқтатпады керісінше дамытты танымал жұлдыздармен бірге гастрольдерге шығып әлемдік сахналарда өнері көрсете бастады жергілікті әкімдік берген сыйлық ақыны қайырымдылыққа бағыттады көпшіліктің көкейінде иманбектің не неде деген сауал кісілікте емес кішілікте екеніне жұртшылық көз жеткізді бірақ ең бастысы оның портреттері өзі сияқты қарапайым жігіттердің қабырғасында ілулі тұр музыкада осынау бір жанрдың шыңына шығам деген жастар үшін үлгі тұтар тұлғаға айналғалы қашан мынадай қарапайым студияда иманбектен шабыт алған өскелең ұрпақ тыңдарманның жүрегінен орын алатын трек шығаруға құмар енді олардың да әлемдік музыка индустриясын бағындыруға толық мүмкіндігі бар Yeah, Мирлан Алтынбек, Хабар 24.